Дархан Асқарұлы, марқұм ұстазымыз Қанипа Бітібаеваның түлектерінің бірімін. Айтушы еді бізге кезінде. Сенде Сұлтан Махмұт Торайғырдың шөбере шәкіртісің деді. Сол Сұлтан Махмұт атамыз сияқты қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам деген ұран ұстанып жүрміз. Күн болмасақ та сәулесінің бір нұрындай болайық деп. Ал біз ешқандай шетелдік мықтылардың тренингінсіз ақ бір ғана ұстазымыз Қанипа Омарғалиқызының сабақтарына қатысып жүріп, бүкіл өмірімізге жетерліктей мотивацияны жинап алған екенбіз. Себебі қай жерде жүрсек те сол адамның шәкірт екеніміз есімізге түскен кезде жігерленіп, рухтанып, елден қалмаймын, көштен қалыспаймын. Кеңес одағы құламай тұрғанда, Кеңес одағының министрінің өзіне шегінерге жер таппайтындай сұрақ қойған тұлғаның шәкіртімін. Мен неге біреуден тайсалуым керек? Өмірде адам білмейтін сұрақ жоқ, тек адам дайын болмаған, еңбектенбеген сұрақ қана болады деген ұстаныммен келе жатырмыз. Осының барлығына да бізді тәрбиелеп, жол бағдар көрсеткен ұстаздарымыз, соның ішінде бірі де бірегейі Қанипа апамыз. Негізі, егер Құнанбайды қарадан хан атанған тұлға десе, Қанипа апамыз әйел затының ішінде, ұстаздардың ішінде хан апа атанған мен білетін адамдардың ішінде жалғыз тұлға. Біз бала кезімізден өткен заманның тарихынан қаһармандарды іздейміз, солардай болмақ боламыз. Бірақ кей кезде сол қаһармандардың алдында тәлім алып отырғанымызды өзіміз байқамауымыздан мүмкін екен. Мен сондай қаһарман тұлғаның шәкірті болғаныма, білім алғаныма, сондай адаммен пікірлескеніме қуаныштымын. Және де бұл маған өмірлік азық.